Түркістан облысындағы апалы сіңілі жеткіншектерді екі жылға жуық қинап келген өгей шеше екі баппен тергеліп жатыр. 28 жастағы әйел қазір уақытша қамау абақтысында. Тіпті қыздарының осыған дейінгі жағдайын білмедім деп ақталған әкесіне де қатысты. Кәмелетке толмағандарды тәрбиелеу міндетін орындамағаны үшін тергеу жүргізілуде. Сондай-ақ аудандағы селқостық танытқан жауапты қызметкерлері де жазасыз қалмайды. Своевременно не сообщили. Жалпы жағастатарлық бұл жағдайға селқостық себеп болып отыр. Сондықтан мектеп мұғалімдерінен бастап, директоры бар білім бөлімі басшысы мен аудан әкімінің орынбасарының мәселесі майшаммен қаралатын болады. Қазір бұл мәселе омбудсмен, білім министрі мен бас прокурордың жеке бақылауында. Атап айтсақ, аудан әкімінің орынбасары, мектеп директоры мен орынбасары, үш қыз оқыған сыныптардың жетекшілері тәртіптік жазаға тартылды. Жұлдыз Көбеева үш жыл бұрын әкесімен азаматтық некеге тұрып, кейін ұл туған соң өгей қыздарына әңгір таяқ ойнатуды бастапты. Жәбірленушілердің айтуынша түрлі тапсырмалар беріп, қит етсе ұрып соғып, тіпті тырнақтың астына ине тығудан тайынбаған. Мұздай суға салып қинап, мұздатқыштың ішіне де қамап жәбірлеп келіпті. Екі жылға жуық азапталған қыздардың бірі өгей шешенің озбырлығын ысынып жетекшісіне айтып берген соң ғана құзырлы органдар әрекет ете бастады. Қазір 11, 13 және 14 жастағы үш жеткіншекпен психологтар жұмыс істеп жатыр.